Астанада қоғамдық көліктермен күніне шамамен 800 мың жолаушы жүреді. Яғни сұраныс көп, жауапкершілікте мол. Арқаның қысы қаталары қытымыр болатындықтан елорданың автопарктері қазірде дайындықты күшейткен. 1140 автобустың 700-ден астамы соңғы жылдары жаңартылған. Бірақ салада проблемалар да жетіп артылады. Астананың қоғамдық көліктерінің сапасы мен қызметін тілшіміз бағамдап көрді. Жылдам жайлы және жаңа Астана автобустарын осылай сипаттауға болады. Тіпті 2014 жылы 500 автобусқа тегін Wi-Fi қызмет қосылған тын. Бірақ кейін алынып тасталды. Себебі тегін интернетті жолаушылардың 5% ғана қолданған. Тіпті одан да кем кезі бар. Сұраныс болмағаннан кейін текке шығындалудың қажеті қанша. Алайда қазір автобустарда одан да пайдалырақ жаңа тетіктер енгізілген. Автобустарда жылынатын едендер, сосын көліктің ішінде пештер көбейтілген. Сәйкесінше автобустың іші қыста жылы болады. Сондай-ақ терезе жылытатын құрылғылар да бар. Демек енді терезелер қырауланбайды. Жаңа қоғамдық көліктердің осында ерекшеліктері бар. Автобус жүргіншілерінің орташа жалақылары 350 мың, ал кондукторлар 150 мың теңге алады. Олардың жұмысы одан да жоғары жалақыға лайық дейді басшылары. Алайда қазір жанар жағармай мен көлік бөлшектерінің бағасы қымбат. Сәйкесінше қызметкерлердің айлығын да өсіруге мүмкіндік жоқ. Ол үшін жолақысын көтеру керек деген ұсыныс айтылды. Алматы бойынша қазір осы өздеріңіз көрсетіңіз дифференцирован деген тариф бар. Егер карточка бойынша 80 теңге оларда болса, жолақысы ақшамен төлегенде 120 теңге. Біз дайындап жатқанымыз, егер карточка 90 теңге болса, ақшалай жолақысын 150 теңге деп дайындап жатырмыз. Демек Астанада жолақысы 150 теңгеге дейін жетуі мүмкін. Бірақ бұл әзірге тек ұсыныс. Жалпы елордалық автобустар қыс мезгіліне сақадай сай дайын. Азамат Бейбітұлы, Бақтияр Омаров, Қазақстан ұлттық арнасы.